Баян Мақсат қызы ОБТ-нің сұрақтарында жүр. Бейлғы түліктерге арналған тестке продюсер туралы сауал енгізілген. Бірінші қантардан бастап жаңа форматқа өзгертілген сұрақ жауапта Баяннан бөлек талай әртіс шоумендердің аты аталған екен. Ал қазақ тілі мен әдебиетінің орын басқан оқу сауаттылығы пәнін ойға келмейтін сұрақтармен толтырған ұлттық тестілеу орталығындағылар болса, жастарды шоуға тарттық деп мәз. Жылда реформа жасамаса көңілі көншімейтін білім министрлігі биылдан бастап ұлттық тестілеуден қазақ тілі мен әдебиетін алып тастаған. Қаңтардан енгізілген сол ереже емтихан басталмай жатып қып-қызыл дауға қалды. Өйткені оқушы түгілі шоу-бизнесте жүргендердің өзін шатастыратын сауал көп. Сұрақ: сұхбат қандай мақсатпен алынды? А. Ермек Тұрсыновтың кино туралы ойын білу үшін. В. Ермек Тұрсыновтың фильмдерін жарнамалау үшін. С. Ермек Тұрсыновты таныстыру үшін. Д. Отандық фильмдерге талдау жасау үшін. Е. Баян Есентаева мен Нұртас Адамбайға сын айтқызу үшін. Осылайша жоғары оқу орнына түсу үшін баян туралы білу ауадай қажет боп шықты. Атышулы продюсер мен комедиялық әртіс жайлы тест сұрақтары қазақ тілі мен әдебиетінің орнын басқан оқу сауаттылығы атты пәннің ішінде жүр. Біз оны білдік. Осындай болатын жасаған себебіміз кісілердің тест биылғы ұлттық бірыңғай тест тапсыру үшін қызығушылығын көтеру үшін. Ішінде Баян Есентаева мен Нұртас Адамбайдың туралы өзінің пікірі бар. Бірақ негізі он текстің мәтінінде еліміздегі кинематография, еліміздегі кино саласының дамуы туралы өзінің ой пікірін көрсеткен. Ал әдебиеттегі өнегені өсекке толы гламурмен алмастырғандар осылайша талапкер білімін шоу-бизнес арқылы арттырғандарына мәз. Ал небәрі 8 күннен кейін түлектерден ұлттық тестіні тапсыруға өтініштер қабылдау басталмақ. Бұл сынақ бұрынғы сынақтан өзгерек болмақ. Мектеп бітірушілер міндетті 3 пән: Қазақстан тарихы, математикалық сауаттылық және осы шоу-бизнестен сауат ашатын оқу сауаттылығы пәндерінен, сондай-ақ өздері таңдаған 2 пәннен сынақ тапсыратын болады. Аруна Ортай, Дамир Исмаилова, Роман Расулов, Алмас Нұрдос, КТК, Алматы.